Хоккейден Қазақстанның құрама командасы қатарынан үшінші жеңіске жетті. Олар кеше оңтүстік кореялық спортшыларды 4-1 есебімен тізе бүктірді. Отандастарымыз ойында өткір шабуылдармен бастап, басымдықтан алғашқы гол 4-ші минутта, екіншісі 17-ші минутта соғылды. Екінші кезеңде жерлестеріміз есеп айырмасын 3-0-ге жеткізді. Үшінші кезеңде Корея құрамасы бір шайба соғып, есепті қысқартқанымен 53-ші минутта жерлестеріміз қарсыластарының қақпасынан 4 саңылау тапты. Қазір турнир кестесінде Қазақстан екінші орында тұр. Беларусь құрамасы шайба айырмасымен ғана алда.